Қазақтың иманынан күмәнданатындар мен шариғат және араб дәстүрін шатастыратындарға не айтасыз? Кез келген жасқа, кез келген адамға рухани ізденістен болады. Сондықтан ол өзінің көзқарасын өмірге деген қалыптастыру үшін ізденеді, әсіресе жас бала. Ол өзінің рухани мұқтаждығы кез келген адамның. Сондықтан сол тәуелсіздік барысында бұрынғы идеология опырылып түсті, оның коммунистік идеология, маркстік лениндік идеология, оның орнына вакуум пайда болды. Орнын толтыратындар бір идеал нәрсе болмай қалды. Сонымен жаппай дінге бет бұл, бұрынғы дәстүрлі дінімізді ұстануға деген көпшіліктің ықыласы оянды. Бірақ ол жастардың сол мұқтаждығын өтейтіндей аға буын оған дайын болмай шықты. Өйткені 70 жыл бойы атеистік тәрбиеде, атеистік қоғамда өмір сүргендіктен оның алғышарттары болмады. Бізде оқу орындары да болған жоқ. Бізде сол бұрын Түркістанның маңайында болса, көбіне мына Бұхарада, Самарқандта білім жетілдіретін болған, медреселерде қазақтар сол жерден барып оқып келетін болған. Одан басқа мынау ишандарда жергілікті жерде былай тарихаттың жолымен де болса да әйтеуір дінді жүргізген. Бірақ бәрібір сол қазақ исламның рухын қабылдап соған сәйкес өмір сүрген. Кейбір көрші мемлекеттер тарихынан егер орта ғасырларға дейін баратын болсақ, олар жәндегі дінсіздер деген кейбір түсініктері де болған. Ғазауат соғысын жарияламақшы болып, сосын кейін де қазақтар дінді дұрыс ұстанбаған, қос дін болған, жамандықпен қатар ұстанған дегендей нелер де болған. Бірақ арнайы жіберілген, мысалы сол Мұхаммед Шайбанидің тұсында Ибн Рузби ханды арнайы жіберген кезде ол айтқан дүниелер нағыз мұсылмандар деп мысалы. Сол сияқты 19-шы ғасырдың аяғы мен 21-ші ғасырда көптеген діни миссионерлер ол кезде осыған қазіргі жағдайға ұқсас жағдай қалыптасқан. Ол ел бойынан татардың молдалары келіп дін таратпақшы болған. Ол Орта Азиядан қадымшылдар мен жәдетшілдер арасында күрес. Сонымен бірге алдыңғы Азиядан да келген мысалы әпенділер дейді. Әпенділер деп отқан сол түріктер. Олар нағыз мұсылман сендер екенсіздер деп қазақ не қылатын болған. Қандай керемет ұстанғансыңдар деп таза рух қалпында. Дегендей осындай нәрселер оған. Ал осы тәуелсіздік алғаннан кейін сол 70 жылдық үзіліс бәрібір тамырдан шамалы ажырағандық өзінің әсерін білдіріп тағына жастар шетелде оқып келіп, миллион Сауд Арабиясы болсын, Мысыр болсын, Пакистаннан да білім алып келгендер болды. Сөйтіп сол жерде оқыған нәрсесін біздің елімізде насихаттай бастағандықтан арабтың мәдениетіне тән нәрселер, Пакистанның мәдениетіне тән нәрселер, солар жергілікті дәстүрмен қайшылыққа келеді. Сондықтан өзара түсінбестік туғызады ол. Сондықтан енді осы қазіргі дейін оның салдарын көріп жатырмыз. Және ол уақыттың барысында емделу керек енді. Бір жағынан бізде жаңағы айтқандай тереңдетіп оқытатын оқу орындары болған жоқ. Және исламды терең білетін ондай үлемдер де болған жоқ бізде. Терең ағандай өйткені сол жаңағы айтқандай атеистік қоғам. Сондықтан енді бір жағынан заңды енді Әл-Асқар енді мұсылмандардың елдеріндегі мойындалған жоғары оқу орны ғой енді. Сондықтан сол жерден оқып келіп енді қазіргі мысалы діни басқарманың жүргізіп отқан саясатта сол жақта алып келген білімді осы дәстүрлі өзіміздің білімімізбен жымдастырып соны халыққа ұсыну, соны ұсына білу. Енді бұл бірден бола қоймаса да біртіндеп жүзеге асатын шығар деп ойлаймыз. Өйткені біздің сол мұсылман үмбетіміздің Қазақстандағы бірегей болған дұрыс.